Оқыс оқиға 7-ші шағын ауданындағы 5 қабатты осы үйде орын алған. Құтқарушылар келген кезде пәтер іші түтіндеп, терезе жақтаулары өртеніп жатқан. Өрт сөндірушілер бірден ішке кіріп, өздігінен қозғала алмай жатқан 74 жастағы пәтер иесін сыртқа шығарады. Тілсіз жаудың неден шыққаны анықталды. Для ликвидации последствий пожара было задействовано. Өрттің шығуына электр құрылғыларының дұрыс пайдаланбау себеп болған. Өрт сөндіруге 7 өрт сөндіруші және 2 техника жұмылдырылды. Санаулы минуттарда өрт ауыздықталды. Қазіргі таңда науқастың жағдайы тұрақты. Дәрігерлер қатаң нұсқаулықтар беріп, денсаулығын жан-жақты тексеріп, үйіне шығарған. Айта кету керек, жарты айдың ішінде облыс бойынша 74 өрт дерегі тіркелген. Нәтижесінде 3 адам түрлі дене жарақатын алып, өкінішке орай бір адам қайтыс болды. Абзал Заматұлы, Тархан Мүжібаев, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат.